Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Атқарушы билік құқық қорғау органдары және денсаулық сақтау. Бұл парақорлық деңгейі бойынша көш бастап тұрған салалар. Бұл жайлы бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының өңірлік департаментінің мамандары ашық есік күні барысында айтты. Шарада студенттер мен тілшілерге ведомство жұмысы жіті таныстырылды. Тақырыпты әріптесім Саят Ермек жалғастырады. Биік қоршау мен камералар сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюроның өңірлік департаменті көп жағдайда құпия жұмыс істейді. Бірақ бүгін бюро мамандары журналистер мен студенттерге есігін айқара ашып, өз қызметтерімен таныстырды. Созданы условия, где может работать следователь, присутствовать в обязательном порядке адвокат, установленный законом порядке, и допрашивать задержанных. Алдымен қонақтарға тергеу бөлмелері көрсетілді, олардың саны мұнда екеу. Бүгінгі дейін дәл осы кабинеттерде ұртым айланған шенділер өз қылмысын мойындаса керек. Парақорысының фабуласы осында белгілі болады. Ал мән-жайды анықтайтын мамандар, тергеушілер, тілшілер мен жастарға олармен тілдесу мүмкіндігі де берілді. Бұл Марат Мұхамеджанов ұлттық бюроның жергілікті департаментінде ол шамамен бір жыл жұмыс істейді. Біздің міндет халыққа қызмет ету. Жұмыс барысында күдіктілермен сөйлесіп, істің анық қанығына жетуге тырысамыз. Біз үшін ауқымды болсын, ұсақ болсын, кез келген ақпарат маңызға ие. Бір қылмыстың бетін ашуға шамамен екі ай уақыт жұмсаймыз. Мәселен, Мамлют ауданының бұрынғы әкімі Жастілек Сыздықовтың әрекеті әлі күнге дейін ел аузында. Эксатқа мінер кәсіпкерден 185 мың рубль көлемінде пара алған. Бұл қылмыс үшін мемлекетке 22 миллион теңгенің айыппұлын төледі, әрі мемлекеттік қызметтен мәңгіге шеттетілді. Жемқорлықтың арты неге әкеп соқтыруы мүмкін? Заңсыз ақша алдындағы әлсіздіктің салдары меймандарға арнайы бейнеролик барысында көрсетілді. Шынайы мысалдар негізінде. Мұнда бірінен соң бірі құрықталған өңірдің бұрынғы бас архитекторлары Валерий Затай мен Мұрат Абылаев және өзге де ондаған шенеуніктің қанша пара алғаны, қалай ұсталғаны көрсетіліп, оларға тағайындалған жаза жайында айтылды. Студенттер мен тілшілер тарапынан қойылған сұрақтар көп болды, жиі кездескені мынау. Қай салада парақорлар көп? Алғашқы үштікке жергілікті атқарушы және құқық қорғау органдары денсаулық сақтау саласы кіреді екен. Бірақ жемқорлықты болдырмау жолында азаматтардың белсенді әрекет етуі аса маңызды дейді мамандар. Только набираешь телефон 1424 и... Тұрғындар телефоннан 1424 нөмірін теріп, сыбайлас жемқорлық фактісі жайлы бізді хабардар етсе жеткілікті. Әрі қарай бюро мамандары тиісті шараларды жүргізіп, қылмыскерлерді анықтайтын болады. Мәселен, 2018 жылы аталған қауырт желінің көмегімен ел бойынша 300-ден аса қылмыстың бет ашылды. Ал солтүстік Қазақстан облысында шалынған қоңырау негізінде 5 парақор құрықталды. Жиын соңында жастарға сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының облыстық департаментіне қызметке тұру тәртібі түсіндірілді. Мәселен, қазір мұнда жедел басқару офицерлері жетіспейді екен. Саят Ермек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.